Шучинск қаласында жеңіс күніне орай мәңгілік алау монументіне гүл шоқтары қойылды. Шара барысында салтанатты шеру өтіп, екінші дүниежүзілік соғысында қаза тапқан батырлардың есімі ұлықталды. Тоғызыншы мамыр күні еліміздің түкпір-түкпірінде атаулы датаға орай түрлі іс-шаралар ұйымдастырылды. Шучинск қаласындағы Бейбітшілік көшесінде өткен шеруде қала тұрғындары сұрапыл соғысқа қатысқан жақындарының фотосуреттерін ұстап шыққан. Сондай-ақ салтанатты шараға Бурабай ауданында тұратын соғыс ардагері Константин Шуляк қатысты. Ол аудандағы көзі тірі жалғыз ардагер. Это назидание потомкам. Қан майданда батырлық көрсетіп, отан үшін жан беріскен азаматтарды өз көзімізбен көріп, алғыс айта алуымыз біз үшін зор қуаныш, бақыт. Баршаға мереке құтты болсын. Аспанымыз ашық болғай. Балаларымыз, немерелеріміз, шөберелеріміз еш уақытта мұндай зұлматты көрмесе екен деймін. Барша адамзатқа амандық, бейбітшілік пен жақсылықты тілеймін. Жаһандық соғыс кезінде Шучинск қаласынан 12 мыңнан астам азамат майданға аттанып, жартысынан көбі елге аман оралды. Олардың көбі ордендермен, медальдармен марапатталды. 4 ардагерге Кеңес одағының батыры атағы беріліп, 3 азамат даңқ орденінің иегері атанды. 9 мамыр жеңіс күні жалпы біздің елімізге, барша елге үлкен зор мағынасы бар мереке. Өйткені осы жеңіс күніне есімізге ала отыра біздердің 1941-45 жылы қан майданда өздерінің қанын төккен ардагерлерімізді еске алатын күн. Осы жеңіс күнінде қаншама ардагерлер өздерінің бізден қазіргі тұрып жатқан ашық аспан үшін өздерінің өмірлерін қиды. Дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын салтанатты шеруде отан үшін отқа түскен батырлардың рухына тағзым етілді. Анна Рахымжан, Мереке Жұмабеков, Көкше ақпарат.